Жамбылдықтар Кенесары ханға ескерткіш қоятын болды. Мүсін мыстан қойылып, Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізінің бойында қасқайып тұрмақ. Бұл Меркі ауданының аумағы. Хан кененің 9 метрлік ескерткішін салалық министрлік жанынан құрылған қадағалау комиссиясы мақұлдады. Жоба бойынша ханның қолында қанжары, астында бөрі терісі төселген көшпелі тақ болады. Композицияны жол деңгейімен теңестіру үшін 3 метрлік қосымша тұғыр салынады. Ал ескерткіш пен өз тұғырының әрқайсысы шамамен 3 метрден болмақ. 70 сотық жер бөлініп қойған. Онда ескерткіштен бөлік автотұрақ салынып, аумағы абаттандырылады. Ал ескерткіштің өзі демеушілер есебінен орнатылады. Тақ берілмеген себебі Кенесары өз тарихында тақ қотырып үлгермеген азаматтардың бірі, хандардың бірі. Оның өмірі бар жорықта өтті. 20 жылдан астамы жорықта өткізген болатын. Сонымен қатар қазақ жерін азат ету, әскери қақтығыстарға қатысу, осының барлығы бұның кез келген уақытта тақ қотыруға немесе бір тыным тауып баяздауына мүмкіндік берген жоқ. Қазір беріліп отқан дүние осы ханның әскери жорықта жүргендігін көрсететін бір композиция есептелінеді.